Тасқыннан зардап шеккен бірде бір адам көмексіз қалмайды. Табиғи апат салдарынан қалыптасқан күрделі жағдайға байланысты Қазақстан халқына үндеу жариялаған президент дәл осылай деген еді. Қазір облыста тұрғындардың шығынын өтеуге қатысты шаралар жүріп жатыр. Қостанай қаласында да арнайы комиссия құрылып, жұмысын бастап кетті. Азаматтар қай мекемелерге жүгінулері керек, қандай құжаттар тізімі қажет, рет-ретімен. Қостанай қаласында қарғын судан келер қауіп сейіліп келеді. Бүгінде келтірілген залалды есептеу бойынша жұмыстар басталып кетті. Ол үшін арнайы комиссия құрылған. Оның құрамына мемлекеттік орган қызметкерлері, қоғам қайраткерлері мен қалалық мәслихаттың депутаттары еніп отыр. Айда кетейік, топан судан бүлінген мүлікті қалпына келтіруге арналған өтемақыны алу үшін азаматтар алдымен өтініш жазып, растайтын құжаттармен бірге жауапты тұлғаларға тапсырулары тиіс. Алгоритм возмещения состоит из следующих этапов. Өтемақы алгоритмі келесі кезеңдерден тұрады. Ең алдымен өтініш беру керек, зардап шегушінің материалдық зиянды өтеу туралы өтінішпен және жеке басын куәландыратын құжатпен қалалық әкімдікке, яғни Пушкин көшесі 92 үй нөмірі 107 кабинетке сағат 9:00-ден 18:30-ға дейін жүгіне алады. Өтініштерді электронды форматта беру мәселесі пысықталуда. Өтінішке барлық құқық белгілейтін және басқа да растайтын құжаттармен бірге тұрғындардың жоғалған немесе бүлінген мүлкінің тізбесі көрсетіледі. Өтінішті тек мүліктің меншік иесі немесе ресми өкілі ғана бере алады. Оны төтенше жағдай туындаған күннен бастап күнтізбелік 30 күн ішінде тапсыру керек. Ал жергілікті атқарушы орган 10 жұмыс күні ішінде келтірілген залалдың мөлшерін бағалауды ұйымдастырады. Зиянды өтеу рәсімі жылжымайтын мүлік объектілеріне жатпайтын уақытша құрылыстарға, шаруашылық, тұрмыстық және өзге де құрылыстарға қолданылмайды. Пострадавший обращается с заявлением о возмещении материального ущерба. Зардап шегуші материалдық зиянды өтеу туралы өтінішпен және жеке басын куәландыратын құжатпен Қостанай қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мемлекеттік мекемесіне не Қасымханов көшесі 36 үйде нөмірі 2 кабинетке сағат 9:00-ден 17:30-ға дейін жеке шот нөмірімен жүгінеді, немесе электрондық үкімет порталы арқылы өтініш береді. Қала әкімі орынбасарының сөзінше, су тасқынынан шаһарда шамамен 200-ден 300-ге дейін үйлері зардап шеккен. Енді залалды өтеу шаралары тиісті шешім қабылданғаннан кейін күнтізбелік 30 күн ішінде жүзеге асырылады. Алайда бұл мерзімді барынша қысқартуға тырысамыз, деді Алмат Исмағұлов. Жанар Ержанова, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.